алуға жеңілдетілген несие беру бағдарламасына қосымша қаражат бөлінбейді бұл бағдарлама аясында жүз сексен сегіз миллиард теңге айналымда қалады бұл туралы сенаттағы парламенттік тыңдаудан кейін тілшілерге премьер министрдің бірінші орынбасары роман скляр айтты көлік алуға жеңілдетілген несие беру бағдарламасына тоқталсақ 188 миллиард теңге револьверлік негізде осы жүйе бойынша игеріліп жатыр атап айтқанда елімізде бұл бағдарламаға айтарлықтай сұраныс бар әзірге салынған 188 миллиард теңге жеткілікті деп санаймыз жақын арада айналымдағы осы қаражатқа қосымша ақша бөлінбейді себебі елімізде жүзеге асыратын басқа да маңызды міндеттер бар деді роман скляр сонымен қатар ол аталған бағдарлама аясында қаражат айналымда қалатынын айтты бағдарлама тұрақты негізде іске асырылады бірақ оның аясында берілетін несие санына қатысты уәж айтылып жатқаны белгілі алдағы уақытта да револьверлік негізде қаржыландыру жалғасады яғни осы айналымдағы қаражатты басқа мақсаттарға жұмсаймыз деді үкімет басшысының бірінші орынбасары елімізде заңдастырылған көліктер отыз екі мыңнан асты қазақстан бойынша заңдастырылған шетел көліктерінің саны отыз екі мың екіні құрады бұл туралы қазақпарат агенттігі полиция кz сайтына сілтеме жасап мәлімет келтірді сайттағы материалдарға қарағанда бүгінгі таңда жетпіс үш мың жеті жүз қырық сегіз азаматтың көліктері тексеруден сәтті өтіп өтінімдері мақұлданған бұл шара естеріңізге сала кетеміз маусым айының біріне дейін жалғасады транс халықаралық дәлізі қысқа әрі қауіпсіз болады аралық интеграцияның түпкілікті мақсаты түркі мемлекеттер ұйымына мүше ұжымдық өз өзіне жеткіліктілігі бұл туралы түрк әлеміндегі экономикалық байланыс және интеграция тақырыбындағы сарапшылар отырысында әзербайжанның бұрынғы премьер министрі Гасан Гасанов айтты аралық интеграцияның түпкілікті мақсаты түркі мемлекеттер ұйымына мүше елдердің ұжымдық өз өзіне жеткіліктілігін қамтамасыз ету өз өзіне жеткілік дегенде бірінші кезекте елдеріміздің қауіпсіздік проблемасына кіретін әскери саяси саладағы өз -өзі жеткіліктілікті айтып отырмын ол табысты экономиканың және интеграцияның дамуы негізінде жүзеге асырылуы тиіс деді ол оның атап өтуінше түркі мемлекеттерінің ынтымақтастық үшін әлеуеті өте, өте жоғары елімізде біздің мемлекеттік балама мен стратегиялық серіктестік деңгейінде шығара әлеует бар түркі әлем елдері оңтүстік солтүстік батыс шығыс транзиттік бағыттағы өзекті аумақты алып жатыр түрлі әлем елдері батыс елдері үшін де шығыс елдері үшін де қажетті энергетикалық ресурстарға ие түркі әлем елдері әлемнің өзге де елдерінің азық түлік бағдарламасын шешудегі өз үлесін айтарлықтай арттыралатын табиғи климаттық аймаққа орналасқан деді гасан касанов әзербайжан өкілі экономикалық ынтымақтастықтың проблемасы түркі мемлекетінің ақсақалдар кеңесі күн тәртібінде енгізілетінін атап өтті сауда және интеграция министрі серік жұмангарин қазақстан алмасын өзбекстанға экспорттауда қандай кедергілер бар екенін атап өтті алма өндірісінің жоспарлаған өсуі мен халықтың қажеттілігін ескере отырып алма өндірісін дамыту үшін орта азия елдеріне атап айтқанда өзбекстан нарығына экспорттық әлеуетті ашу өте маңызды себебі ел алманы қажетті көлемде өндірмейді алайда логистикалық маршруттарды құру кезінде отандық бизнес мемлекет тарапынан көмекті қажет ететін бірқатар проблемаға тап болды біріншіден өзбекстан шекарасы арқылы экспорттық импорттық операциялар кезінде тең емес жағдайлар жасалған жергілікті экспорттаушылар негізсіз қағазбастылыққа тап болып отыр ал бұл шарттар бойынша жөнелтуді қиындатып отыр деді серік Жаманғарин.